қайырлы таң, басты ақпараттық арнау жұмысын жалғастырады, студияда Марал Байғыра. Шығыс Қазақстанда Абай ауданының бұрынғы әкімі Тұрсынғазы Мүсәпірбеков көз жұмды. Оның денесі Өскемендегі Үлбі өзенінің жағалауынан табылған. Полиция бөлімшесіне қала тұрғыны қоңырау шалып, өзен бойында бір адамның қимылсыз жатқан хабарлаған. Жедел жеткен тергеу тобы 66 жастағы ер адамның денесін табады. Қазір сот медициналық сараптама жүргізілуде. Алдын ала ақпарат бойынша қасақана кісі өлтіруі белгілері байқалмайды. Марқұмға найзағай түсті деген болжам бар. Тұрсынғазы Мүсәпірбеков түрлі мемлекеттік қызмет тізгінін ұстаған өлкеге танымал азамат. Марқұм 10 жылдай Семей қаласы әкімінің орынбасары болып еңбек етсе, 2011-17 жылдары Абай ауданының әкімі болған. Жыл басынан бері Елорда полицейлеріне 283 мың шақырту келіп түсті. Соның бірі Бейбітшілік көшесінде орналасқан үйдің екінші қабатынан өрт шықты деген дабыл. Қалалық полиция департаментінің қызметкерлері оқиға орнына дер кезінде жетіп, өрт сөндіру қызметіне көмектесіп, тұрғындарды қауіпсіз жерге шығарды. Қазір сотқа дейінгі тергеп тексеру жүргізілуде. 4-ші этажға көтерілген шағымда сол жағындағы есікті ешкім ұзағынан қақтық біз. Кейін үлкен кісі бір ата есікті ашып, бірақ ол кісі мүгедек кісі екен, жүре алмайды. Сол ойланбастан ол кісіні атаның алдында көтеріп алып, далаға алып шықтым. Далаға алып шыққаннан кейін скамейкаға отырып, содан бәрі жақсы болды. Полиция инспекторы Ильяс Шахизаданов Алматы облысындағы Гүлдала кентінің тұрғындарымен бірге өртке оранған үйден ер азаматты алып шықты. Жұмыс бабымен келе жатқан ол жол жөнекей көмекке шақырған әйелге кезігіп бірден лаулаған үйге беттейді. Тұрғындардың айтуынша лейтенанттың қырағылығы болмаса, ауылдастарын құтқару мүмкін емес еді. Бірақ тәртіп сақшысы бұл әрекетін ерлікке баламай міндеті санаған. Жахан жаңалықтармен жалғастырсақ, Ұлыбританияның шығысында туласы жауған жауыннан аймақтағы ірі өзеннің бір арнасынан тасыды. Линкольншир графтығында ондаған мекенді су басып, тұрғындар қауіпсіз жерге көшірілді. Кей аудандарда төтенше жағдай жарияланды. Табиғат апатының салдарымен күреске өрт сөндірушілер және әскерилер жұмылдырылған. Қазір олар тікұшақтар мен өзен арналарының шетін құммен бекітуде. Ал ауа райын болжаушылардың айтуынша, бірнеше күннің ішінде 2 айлық жауын жауған. Мексика билігі ел аумағына заңсыз кірген 76 кубалық мигрантты отанына қайтарды. Аралды елдің тұрғындары Гаванаға ұшақпен аттандырылған. Бұдан бөлек Гондурастан келген 105 кірме еліне кері қайтты. Бұған дейін 300-ге жуық Гондурас азаматы депортацияланған болатын. Еске сала кетейік, мамырдың соңында президент Дональд Трамп Мексика заңсыз мигранттармен күреспей отыр деп, бұл елден келетін тауарларға 5% баж салығын енгізетінін мәлімдеген. Осыдан кейін ел билігі мәселені шешу үшін шұғыл шаралар қабылдап, қос мемлекет сауда және мигранттар бойынша ортақ келісімге келді. Оңтүстік Корея солтүстікпен шекарада саяхатшыларға арналған туристік бағыт ашты. Бейбітшілік жолы деп аталған арна екі ел басшысының өткен жылғы кездесу күніне орайластырылып іске қосылды. Саяхатшылар жолы шекарадағы қауіпсіздіктен аймаққа жақын жерде орналасқан. Жаңа туристік бағытпен дүйсенбі және мерекеден басқа күндердің бәрінде серуендеуге болады. Айта кетейік, қос Корея 1953 жылдан бері уақытша соғысты тоқтату жағдайында өмір сүріп келеді. Өткен жылы Пхеньянда екі елдің басшылары кездесіп, туризмді дамыту туралы келісімге келген болатын. Туристік бағыттың ашылғанына қуаныштымын, бірақ соңғы уақытта екі елдің қатынасы қайта тығырыққа тірелді. Сондықтан осы мәселеге көңіл аудару керек деп ойлаймын. Солтүстік Кореяға емін-еркін барып қайтатын күн туатын шығар деп үміттенемін. Ақтөбеде африкалық жайын өсірілуде. Өңірде алғаш рет қолға алынған ерекше жобаның жемісін көп ұзамай тұтынушылар да көретін болады. Қазір балық өнімдерінің алғашқы легі сауда сөрелеріне дайындалуда. Ал болашақта шетел нарығына да шығару көзделген. Толығырақ тілшіміз айтып береді. Прекрасный у нее аппетит. Африкалық жайын Ақтөбе өңірінде алғаш рет өсірілуде. Тек жылы суда ғана мекендейтін жәндіктер үшін арнайы табиғи орта қалыптастырылып, сумен қамтудың бірегей тұйықталған жүйесі қолданылып жатыр. Себебі балықтарды ашық алаңдар мен тоғандарда өсіруге жергілікті климат қолайсыз. Ал өндірістегі технология жайындардың тез көбейіп, мол өнім алуға септігін тигізеді.
полезно, например, даже кто занимается. Бұл балықтар өте пайдалы. Тек спортпен шұғылданатындар ғана емес, баршаның тұтынуына болады. Әрі африкалық жайындар тек белгілі температурада және таза суда ғана өсіп жетіледі. Сондықтан адам ағзасы үшін өте тиімді. Бізде барлық тиісті талапты сақтап отырмыз. Жайын өсіруді қолғалған кәсіпорын әзірге толық қуатында жұмыс істемейді. Дегенмен ғылымға негізделген іс жүйесі қалыпты жолға қойылған. Шабақтан үлкейіп жетілгенге дейінгі кезеңдерді қамтитын желімен зертхана және қажетті цехтары бар. Болашақта мұнда 1500 тонна көлемінде балық өнімі дайындалады. Қазірдің өзінде ақтөбеліктерге ұсынар тауары бар. Ең алдымен ақтөбеліктерді өніммен қамтығымыз келеді. Бірер аптада сауда сөрелеріне жеткізетін боламыз. Одан кейін Қазақстанның өзге аймақтарымен шетел нарығына шығаруды көздеп отырмыз. Басты мақсатымыз өңдеу арқылы қалбырдағы және өзге де өнім түрлерін дайындау. Ол үшін қазір кешен салып жатырмыз. Кешен құрылысы ескі зауыттың орнында салынып жатыр. Жоспар бойынша қарашада аяқталып, іске қосылуы тиіс. Әзірге жұмыс тәртібі жергілікті мамандарды үйретіп жатқан ресейлік ғалымның көмегімен жүруде. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24. Қасым Жомарт Тоқаевтың өзекті проблемаларды шешуде жергілікті билік тұрғындардың пікірімен санасу керектігі туралы тапсырмасы аймақтарда кең қолдау табуда. Атырау облыстық мәслихат депутаты Нұрлы Айтиеваның пікірінше, билік өкілдері өңір үшін маңызды проблемаларды жасырмай, дер кезінде жариялап, көпшілікпен бірлесе отырып шешім табуы тиіс. Бұл әсіресе алыс аудандар үшін маңызды, себебі қиырдағы елді мекендердегі күрделі проблемалар орталықта уақытылы жете бермейді. Осыдан кейін тұрғындардың үкіметке деген сенімсіздігі туындайды. Сондықтан билік басындағылар халықпен ашық диалог құру керек дейді ол. Выступление президента. Мысалы, Атырау облысын алып қарасақ, қаншама күрделі проблемалар шешімін күтіп тұр. Автокөлік жолдары жылсанап тартылып бара жатқан жайық өзенінің жағдайы, жалпы өмірдің экологиялық проблемасы біз үшін өте өзекті. Осының барлығын жергілікті билік бұқарамен ақылдасып шешімін іздеуі керек. Сондай-ақ, облысқа қатысты барлық мәселелерді біліп отыруға халықтың құқығы бар деп ойлаймын. Президент сыбайлас жемқорлықпен күрес басты назарда болады, және ол жүйелі түрде жүргізілуі керек деді. Бұл іске қоғамдық және үкіметтік емес ұйымдарды тартуға жеткен бастамасы да құптарлық дейді сарапшылар. Өйткені қарапайым халықпен барлық салада ашық диалог құру өте маңызды. Біздің мемлекетте қоғамдық бақылаудың механизмі қалыптасқан. Сыбайластықпен күрестің тағы бір тәсілі ол түсіндіру жұмыстары. Отбасында, дастархан басында бәрін ақшаның күшімен шешуге болады деймізде, мінбелерде оның дұрыс емес екенін айтамыз. Ал шын мәнінде адал болуды бала ананың сүтімен сіңіруі керек. Кез келген мәселені қарапайым жолмен шешуге болатынын түсіну керек. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың жария еткен 10 бағыты ерікті жастардың да зор қолдауына ие. Ел дамуына бағытталған игі бастамаға жағдай жасау келешегімізді кемелетуге кепіл дейді олар. Ақтөбе облысында 1500 еріктінің басын қосқан 20 ұйым бар. Құрамында жоғарғы сынып оқушылар мен студенттер және жұмысшы жастар бар. Биыл олар жастар жылы аясында бірқатар іс-шараларды атқарып келеді. Мне понравилось то, что он поддерживает молодежь. Маған мемлекет басшысының жастарды қолдайтындығы ұнайды. Оның жария еткен бағыттарын іске асыруға өз үлесімізді қосуға дайынбыз. Жалпы соңғы жылдары бізге зор көңіл бөлініп келе жатыр. Сондықтан да біздер еріктілер қозғалысының ісін одан әрі дамытып, жаңа жобаларды іске асыратын боламыз. Жаһандану заманында жұтылып кетпес үшін түбі бір түркі тілдес халықтардың бірлігі бекем болу керек. Тамырлас ұлттардың тарихи мәдени байланысын нығайту мақсатында Талдықорғанда ғылыми конференция өтті. Басқосуға мәдениеттанушылар мен тарихшылар, қоғам қайраткерлері қатысты. Ғалымдардың театрлардың Алматы облысына қоныстану тарихына тоқталды. Қос ұлт арасындағы ынтымақтастықты сөз етті. Ежелден қалыптасқан сауда-саттық алыс-берістен бөлек мәдени қарым-қатынастың жоғары деңгейде болғанын атап өтті. Оның айқын дәлелі ретінде Қазан қаласында Қазақтың жыр дастандары кітап болып басылғанын мысалға келтірді. Өзара бауырластық туралы пайымды пікірлерінде ортаға салды. Осы жерде мына мысалы Білал Сөлеев, Ілияс Жансүгіров сияқты алыптар, Мұхамеджан Тынышбаевтар, олар осындай бір ортақ әлем болған. Түркітілдес халықтар және де мына рухтас діндес халықтар мәдениеті ортақ дегенде, сондықтан біз осы дәстүрді сол жаңғыртып, сол біздің бабаларымыздай соған бір-бірімізге сүйеу болуымыз керек.
Маңғыстау облысының Форт Шевченко қаласында Мұрын Жырау Сенгірбекұлы тұрған үш бөлмелі үй жөнделіп жатыр. Абыл Нұрым Қашағанның ізін жалғап, Қырымның қырық батырын бүгін ұрпаққа жеткізген Жырау осы өңірдің қоңыр орпа дейтін жерінде туған. Әкесі салған ұстаханада жастайынан еңбек етіп, зергерлік бұйымдар жасауды үйренеді. Есейе келе ақындармен ел кезіп, жыршылық өнерге ден қояды. Ол 1900 жылы қоныстанған баспана кейін музейге айналды. Оны қалыпқа келтіру жұмыстары аяқталуға жақын. Сондай-ақ музейге қосалқы ғимарат салынуда. Жоба құны 180 миллион теңге. Мұнда кітапхана, шеберхана мен көрме залдары болады. Айта кетейік, қазақ ауыз әдебиетіне өшпес мұра қалдырған Мұрын Жыраудың 160 жылдығы биылғы күзде облыс көлемінде тойланады. Қырымның қырық батыры жырын сыпыра жыраудан кейін, бес ғасырдан кейін жырлаған Мұрын Сенгірбекұлының биыл 160 жылдық мерейтойын атап өту бойынша іс-шаралар жұмыстары басталып жүргізілуде. Бұл мұражай жалпы тек қана аудан тұрғындарына емес, сонымен қатар облыс, республика көлемінде үлкен маңызы бар рухани байлық сыйлайтын адамдарға мұражай болады деп есептеймін. Құрылыстың жұмысы қыркүйек айында ашыла бітеді деп күтілуде. Елордада триатлоннан әлем кубогының кезекті кезеңі өтіп жатыр. Дүбірлі додаға әлемнің 30-дан астам жарысшысы кімдер шығады? Бұл туралы әріптесім Нұршапағат Несіпбаев тікелей эфирде баяндайды. Нұршапағат, қайырлы таң, сіз эфирдесіз. Қайырлы таң, марал әлем кубогының екінші соңғы күнінде де бақ сынайтындар көп. Кеше жарысшыны негізінен кәсіпқойлар шығып өздері мықтыны анықтаса, бүгін додаға әуесқойлар араласады. Аты әуесқой демесеңіз, оларды күтіп тұрған сында ауыр. Мәселен, оларда кәсіпқойлар сияқты 1000 метрге жүзіп, 40 шақырым велосипедпен жарысып, 10 шақырым жүгіруі тиіс. Халықаралық триатлон федерациясының талабы солай. Сондықтан әуесқойларды бүгін күтіп тұрған сынды оңай дей алмаймыз. Ал бүгін таңмен таласа жастар, яғни балалар өзара мықтыны анық тады. Темір бала деп аталатын жарысқа қатысушылар бірнеше санат бойынша өзара мықтыны анықтаған болатын. Сәлден соң олардың қорытындысын, яғни нәтижесін жариялайтын боламыз. Ал бүгінгі жарыс күнінің, яғни екінші жарыс күні жайлы толығырақ осы Қазақстан триатлон федерациясының медиа қызметкері Айдана Кребаевадан сұрап көрейік. Айдана ханым, бүгінгі триатлон жарыс туралы, жалпы осы жарыс туралы айтып берсеңіз. Жалпы биыл Қазақстандық триатлон федерациясының атынан 15 жарыс өткізілетін болады. Оның ішінде 4 халықаралық жарыс. Осы халықаралық жарыстар арасында ең үлкен дода осы триатлоннан әлем кубогы. Кеше әлем кубогын өткіздік. Жалпы жарыста 91 спортшы қатысты. Әлемнің 33 елінен келген. Әйелдер арасында жапондық Айя Уеда бірінші орын алса, ерлер арасында австралиялық Мэтью Халлауздың бағы озды. Бүгін Темір Адам кубогының, яғни әуесқойлар арасында триатлонның 230-ды құрайды. Сонымен қатар осы бүгін біз спорт мерекесін ұйымдастыруды жөн көрдік. 150 бала Темір бала бағдарламасы аясындағы балалар триатлонын дамыту мақсатында жүгіруден жарысты. Және соңыра Темір Адам челлендж атты жүгіруден және жүзуден жарыстар өтеді. Бүгін жүзу өтеді, онда 35-тен аса спортшы қатысады. Жалпы алғанда бүгінгі күнде 500-ге жуық спортшыны осы триатлон парктің ішінде көретін боламыз. Олардың арасында мықтыларды түскі сағат 2-де марапаттау рәсімінде байқайтын боламыз. Ақпарат үшін сізге алғыс білдіреміз. Өздеріңіз көріп тұрғандай, әуесқой спортшылар қазір үш сайыстың бірінші сында көшуге дайындалып тұр. Олар қазір осы су арнасында 1000 шақырым жүзу өтейіз. Одан кейін жүзу сайыс аяқталған соң 40 шақырым велосипедпен жарысатын болады. Ал одан соң, жаңа айтып өткендей, 10 шақырым жүгіреді. Марал, мендегі бар ақпарат әзірге осы. Бүгінгі дүбірлі доданың қорытындысы бойынша жаңалықтарымыздың алдағы топтамаларына тағы да хабарлайтын боламыз. Мендегі бар ақпарат осы. Сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, келесі байланыста болған әріптесім Нұршапағат Несіпбаев. Әзірге айтарымыз осы. Басты ақпаратқа арна қосылып болсын.